Шығыс Қазақстан облысы Қатонқарағай мемлекеттік ұлттық паркі халықаралық Экспо 2017 көрмесіне қатысушыларды қарсы алуға қызу дайындық үстінде. Өйткені бұл өлкенің қайталанбас сұлу табиғатын шетелдіктерге жарнамалаудың ең ұтымды жолы, дейді парк жетекшілері. 643 мың гектар аумақты алып жатқан Қатонқарағай ұлттық паркінің тұмса табиғатымен мақтанатындай жөні бар. Басынан қар кетпейтін таулар да, құлай аққан сарқырамалар да, ит тұмсығы батпайтын ормандар мен мұз таулар да осында. Ұлттық парк ұжымы осының барлығына тек қана жарнама жетпей тұр. Сондықтан Экспо көрмесінің қатысушыларына есігіміз айқара ашық, дейді. Экспоға байланысты осы біздің Қатонқарағай мемлекеттік ұлттық табиғи паркі Қатонқарағай ауданында көрсететін өте үлкен табиғи кешендер бар. Су ағатын үлкен водопад дейміз ғой. Солардың бәрі бізде табиғи үлкен кешендер бар, көлдер бар, жаңағы айтып отырған мұзтауымыз бар. Солардың бәріне альпинизм, жаңағы атмен мініп сондай маршруттарды, жаңағы 9 маршрутты аралап көру. Парк ұжымы бұл жерге бір келген адамның қайта ораларына сенімді. Мәселен, 7000 шақырым жолды автокөлікпен жүріп өткен жас турист, мәскеулік фотограф Дина Фатаховаға Қатонқарағайдың көз тартар әдемілігі керемет шабыт сыйлапты. Оның үстіне ұлттық дәстүрдің көріністері шетелдік қонақты ерекше таң қалдырған екен. Мен алдымен Монголияға барып, сосын Қазақстанда 10 күндей болармын деп жоспарлағанмын. Алайда мінекей осында тоқтағаныма бір ай болды. Мүлдем қайтқым келер емес. Бұл жер мен ойлағандай емес, табиғатымен де ұлттық нақыштарымен де айрықша ұнады. Ұлттық парк қызметкерлері рафтинг спорты бойынша пилоттық жоба бастамақ. Балық аулау, атпен серуендеу, қиын соқпақтар арқылы сарқырамаға жету сияқты демалыс түрлерінде ұсынуға дайын. Бүгінде атқарылып жатқан ең үлкен шаруалар осы Экспо 2017 халықаралық көрмесіне әзірлік. Қазір аймағымызды одан сайын көріктендіріп, кем-кетік жерлерді қалыпқа келтіріп жатырмыз. Туристерді қыдырту үшін ең әдемі, ең ерекше бағыттар таңдалған. Парк жетекшілігі қонақтарға қолайлы болу үшін дәл осы аумақ ішінен марал шаруашылығын ашуды да көздеп отыр. Айта кету керек, соңғы 15 жылда Қатонқарағай аймағына келген туристер саны 10 есеге артқан. Эльмира Ахметова, Аслан Төлепов, Шығыс Қазақстан облысы, хабар 24.